арна өзімсін жалғастырат эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей сурдоу дармада Шырын Қожбанова. Жыл басынан бері сауда үстемесінің асып кетуіне байланысты 340-ға жуық шағым түскен. Көбіне көп үйдің жанындағы дүкенелері бағаны негізсіз көтерген. Бұл жайында бүгін азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелері бойынша өткен селекторлық кеңесте айтылды. Премьер-министрдің орынбасары сауда және интеграция министрі Серік Шыманғарин екі аптаның ішінде барлық өңірде сауда жерлерімен және супермаркеттермен жыл соңына дейін әлеуметтік маңызы бар өнімдердің сауда үстемесін 10%-тен аспайтын мөлшерде сақтау туралы меморандумға қол қою бойынша жұмыс жүргізуді тапсырды. Жиында айналым қаражатын бөлудің жаңа тетіктерін іске асыру жайы да сөз болды. Қазір 9 облыс әрі қаржыландыруды қажетті көрсеткішке жеткізбеген. Бұл мәселені 1 қазанға дейін шешу міндеті қойылды. Қайрат Сатыбалдылының сыбайласына іздеу жарияланды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Қайрат Сатыбалдыға қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмысын жалғастырып жатыр. Еске сала кетсек, тергеу амалдары салық төлеу мен өзге де міндеттемелерді жалтару, қылмыстық жолмен табылған қаржы мен мүлікті заңдастыру айыбы бойынша басталған еді. Тергеу барысында Сатыбалдылының сыбайласы 1983 жылы туған Эфенди Кемал есімді азаматтың ақпанда Қазақстаннан кеткені анықталды. Бірқатар коммерциялық кәсіпорынның басшысы болған Эфенди қылмыстық жолмен табылған ақша мен мүлікті заңдастырып кедендік істерге араласқан деген күдік бар. Қазір оған қылмыстық кодекстің 218-ші бабына сәйкес іздеу жарияланды. Ал Алматыдағы марафон кезінде адам қайтыс болды. 10 шақырымды қашықтықта еңсеріп өткен 47 жастағы ер азамат мәре сызығын кесе салысымен есінен танып құлаған. Марафонда кезекшілік еткен дәрігерлер 30 минут кезінде реанимациялық шаралар жүргізгенмен спортшыны аман алып қала алмады. Қайтыс болған ер азамат Самұрық Энерго және Қазақ Газ компанияларының тәуелсіз директор Рүстем Садықов. Ол былтыр дәл осы қашықтықты еш қиындықсыз жүгіріп өткен. Биыл көктем айында да Алматыдағы жарысқа қатысқан марафон ұйымдастырушылары оның денесін елордаға жеткізу үшін барлық қаржылық төлемді өтеуге дайын екендігін мәлімдеді. Ауыл мұғалімі Оңтүстік Калифорния университетінде PhD докторы бойынша білім алады. Маржан Ержан Алматы облысының Қарасай ауданына қарасты Жібек жолы елді мекеніндегі орта мектепте математика пәнінен сабақ береді. Ол жақында Лос-Анджелестегі беделді жоғары оқу орнына қабылданды. Ал бұған дейін Ұлыбританиядағы Куин Мэри атындағы университеттің магистратурасын тәмамдаған болатын. Енді аға оқыту саласын басқару мамандығы бойынша білімін жетілдірмек. Даму үстіндегі ел дегенмен, шынымен де бізде мүмкіндік көп. Оқиым деген адам, үйренем деген адамға мемлекет барлық мүмкіндік жасап тұр. Грантпен оқытып тұр, ай сайын стипендияң төлеп тұр, мейлі Қазақстан болсын, мейлі шетелі болсын. Маржан Ержан осы айтқанын шәкірттеріне де сан мәрте қайталайды. Жетістікке жетудің бір ғана жолы бар. Ол үшін тынбай еңбектену керек дейді. Өзі ұстаздық жолға түскеннен кейін сапалы білім беру үшін ең алдымен біліктілікті көтеру қажеттігін бірден түсінеді. Сөйтіп Ұлыбританияның Куин Мэри атындағы университетінің магистратурасын аяқтайды. Содан кейін ауыл мектебіне келіп еңбек етеді. Ұстаздық етіп жүргеніне де 10 жыл толыпты. Ол сыныпта отырған әр оқушысын назардан тыс қалдырмайды. Сабақты қалай түсінгенін осылай жанына келіп сұрауды әдетке айналдырған. Ғылымда жүрем деп ойлайтынмын, бірақ ауылды жерде қызмет жасай отырып, біздің ауылды көтеру, қазақты көтерумен тең екен, және ауылды жердегі ғылым білім саласында осы олқылықтарды азды көптенді. Маман ретінде өзімді түйгендерім бар ғой, соларды көтеру үшін оқу арту саласын басқаратын маман болған дұрыс екен. Міне енді араға 5 жыл салып тағы оқуға аттанбақ. Бұл жолы таңдауы Оңтүстік Калифорниядағы жоғарғы оқу орнына түсіп отыр. Докторантураға түсу оңай болған жоқ. Арнаулы өзіңнің айланысқан research мақалаларыңыз болу керек. Сонымен қатар университеттің талабына сай жаңағы IELTS бар ғой. Содан 7-ден жоғары бағаңыз болу керек. Сонымен қатар университеттің өз талабы бойынша 2 демесе 3 эссе жазуларыңыз керек. Және де сізді оқытқан шетелдегі және Қазақстандағы профессорларыңыз сіздің атыңыздан reference беру керек. Маржан Оңтүстік Калифорния университетінде 3 жыл оқиды. Докторантура бойынша білім алғаннан кейін ол осы Жібек жолы ауылындағы мектебіне қайтып келуді мақсат етіп отыр. Қырлығаш Қайпекова, Нұрдәулет Жақсыбаев, хабар 24, Алматы облысынан.
Қостанайлық омарташы кәдімгі бал арасымен түрлі емдом жасайды. Осылайша аймақта экотуризмді дамытуға өз үлесін қосып отыр. Омартасы адам аяғы баса бермейтін орман алқабында орналасқан. Бұл жерге келушілер денсаулығын оңалтып қоймай, сапалы бал алудың құпиясымен танысалады. Сергей Петров 17 жыл бойы омарташылықпен айналысады. Қарамағында Карпат аралары ұялайтын 260 гектар жері бар. Алқапта лаванда, күнзе, түйебұршақ сияқты гүлдесіндіктердің 50-ге жоқ түрі өседі. Получилась очень хорошая коллекция медоносных трав. Ара шаруашылығы органикалық негізде жұмыс істейді. Ешқандай химиялық қоспасыз, экологиялық омарта. Бұл жердің орман өсімдік алабы ешқашан пестицид, гербицидтермен өңделген емес. Арнайы буферлі аймақ, сондықтан балымыз табиғи, таза. Ормандағы бұл орын туристер үшін ашық. Келушілер араларды қалай бапта балын жинайтын өз көзімен көре алады. Ал мынау астында ара омарталары бар жатын орындардың емдік қасиеті бар. Оның үстіне жатқан адам омартадан сезілетін жылу, тербеліс, жұпар иістен жақсы әсер алады. Контакты с пчелами нету. Арадан бөлінетін қуат дені сау адамның энергетикалық арнасына сай келеді. Мұны ғалымдар дәлелдеген. Яғни адам аралардың үстіне жатқанда энергияны қуат батареясынан алғандай болады. Ал одан келетін тербелістен адам жасушасының да жұмысы дұрысталады. Омарташы бал шаруашылығының баяу дамуына мемлекеттік қолдаудың аздығы себеп дейді. Сонымен қатар балға сұраныс та төмендеген. Жалпы бал өндірісін тұралауына гүлдердің азаюын да жоққа шығаруға болмайды. Нам северным пчеловодам. Солтүстік жақта да асыл тұқымды аралар өсіруге болатынын дәлелдемекшіміз. Мүмкіндігінше осында қыстап шығуға тырысамыз. Біртіндеп оңтүстік өңірлерден, Өзбекстаннан ара әкелуден бас тартқанымыз дұрыс. Болашақта көрші елдегі геосаяси жағдай ушығып, шекара жабылса, құрдымға кетеміз. Қазір аймақта омарташылық маусымы жабылды. Демек қыс бойы кәсіпті жаңаша дамытудың жоспарын әзірлеуге уақыт бар деген сөз. Данияр Сұлтанұлы, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырайық. Тәжікстан мен Қырғызстан орталық шекараның 61%-ін бөлуге келісті. Бұл 600 шақырымнан сәл асады дейді Тәжікстан сыртқы істер министрі. Ал Тәжікстан Қырғызстан шекарасының жалпы ұзындығы 1000 шақырымға жетер жетпес. Алайда әлі күнге дейін елдер арасында қарулы қақтығыстар туғызған даулы аймақтар бар. Естеріңізге сала кетсек, екі жақты шекаралық мәселе қыркүйектің 14-нен бастап шиеленісе түскен. Қырғыздардың мәлімдеуінше, Тәжікстан қарулы күштері Қырғызстандағы бірнеше ауылды бақылауға алған. Тәжікстан аумақтан кетпей қарсыластарына оқ жаудырып атыс басталған. Қарулы қақтығыс кезінде екі жақтан 90-нан астам адам қаза тапты. Тәжікстан енді Қырғызстанның қарулы күштері мешке шабуыл жасады деп айыптап отыр. Жапония Солтүстік Кореяның зымыран ұшырғанына наразы. Бұл туралы жергілікті Эхан Каб агенттігі қорғаныс министрлігіне сілтеме жасап хабарлап отыр. Қарсыласқа түрткі болған жайт баллистикалық зымыран Жапон теңізіне қарай ұшырылған екен. Дегенмен деректерге сүйенсек, снаряд Жапония аумағынан тыс жерде құлаған. Әскерилердің сөзінше, Корея Халық Демократиялық Республикасының мұндай қадамы мүлдем кешірілмейтін жағдай және бұл Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесі қарарларының ережелерін бұзады. Солтүстік Корея үкіметі бұған әзірге еш жауап қатпады. Украинадағы қарулы қақтығыстар болып жатқанда Солтүстік Кореяның зымыран ұшыруы мүлдем кешірілмейді. Біз бұл әрекеттерді қатан айыптаймыз және Солтүстік Кореяға наразылығымызды Бейжіндегі дипломатиялық байланыстар арқылы жібердік. SpaceX компаниясы Starlink шағын спутниктерінің жаңа топтамасын сәтті ұшырды. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша бас аяғы 53 аппарат орбитаға шығарылды. Оларға 2 сатылы Falcon 9 зымыранымен жеткізілген спутниктер Флоридадағы Канаверлдан көкке самғады. Бұл биыл компанияның орбитаға 62-ші рет шығуы. Естеріңізге салайық, америкалық компания 2019 жылдың мамыр айынан бастап 3000-нан астам спутникті ғарышқа ұшырған. Мақсат әлемнің түкпір-түкпірінде интернеттің қолжетімді болуы. Ал Италияда мерзімінен бұрын парламенттік сайлау бастады. Саяси науқанда 50 миллионға жуық азаматтың дауыс беру мүмкіндігі бар. Бұдан бөлек 5 миллион сайлаушы шет елдерде өз үміткерлеріне таңдау жасай алады. Ел бойынша және өзге мемлекеттерде бас аяғы 60 мыңнан астам сайлау учаскесі ашылды. Жүргізген сауалнамаға сәйкес оңшылдар шамамен 47%, ал солшылдар 28%-ға ие болады деген болжам бар. Дегенмен сауалнамаға қатысушылардың 40% әзірге нақты шешімдерін айтқан
жоқ. Егер оңшылдар коалициясы жеңіске жетсе, Италияда екінші дүниежүзілік соғыстан кейін оларға алғаш рет билікке келеді. Сайлау нәтижесі ертең дүйсенбі күні жарияланады, ал жаңа сайланған парламент қазанның 13 күні жұмысқа кірісуі тиіс. Филиппин аралдарында Нору дауылы соқты. Елдің солтүстігіндегі екпінді желдің жылдамдығы сағатына 185 шақырымға жеткен. Жергілікті билік қазір қауіп төнген Лусон аралынан тұрғындарды көшіртіп жатыр. Синоптиктердің деректеріне сүйенсек, бұл биыл Филиппин аралдарындағы ең алапат дауыл болып есептеледі. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша, қазір дүлей жел ел астанасы Манилаға жақындап келеді. Ұлттық полиция өкілдері азаматтарды табиғи апаттан қорғану жолдарын қарастыруға шақырады. Мамандар болса, кейінгі жылдары Филиппин аралдарында осындай алапат дауылдардың жиілеп кеткенін және бұған ғаламдық жылу себеп болуы мүмкін деп отыр. Осындай тайфун әлде соңғы рет 9 ай бұрын болған, апаттан 400 адам опат болып, жүздеген тұрғын үйсіз қалған. Өзбекстанда мақта теру науқаны жүріп жатыр. Қыркүйектің бірінде басталған шаруа алғашқы қар түскенше жалғасады. Бұл іске жер-жерден еңбеккерлер жиналған. Әргел мақта үшін ақысына 1500 сом, яғни 65 теңге төлейді. Осы елдегі тілшіміз Рауан Мыңбаев алқаптарды аралап шаруалармен жүздесіп қайтты. Қазақстанда бидай бренд болса, Өзбекстанда мақташылық негізгі кәсіп саналады. Сонау Мауреннахр кезеңінен бар. Ескендір Зұлқарнайынға қатысты тарихи деректерде осы аймақты мекендеген халықтың мақтадан киім тігіп кигені айтылады. Содан бері өзбек халқының тыныс-тіршілігінде бұл кәсіп маңызды орын алады. Қазір әлемдік өндірушілер рейтингісінде бауырлас мемлекет 6-шы орында. Мақта алқабында 50-ге тарта адам еңбек етеді. Күнне 200 келі өнім жинайтындар бар. Көбі қыз жігіттері, жасы 60-тан асқаны зейнеткерлер де кездеседі. Олар үшін бұл қосымша табыс көзі. Әнджанның өзінен келіп тұрмыз. Балалармен бірге мақта тереміз. Жеке өзім күніне 100 келі жинаймын. Табыс жақсы, белім ауырмайды. Жаттығу секілді сезінемін. Шаруаны өндіріп істеу екінің бірінің қолынан келе бермейді. Оның үстіне қолмен терілген өнім таза әрі бағалы келеді. Ағалтының сапасы бұзылмас үшін арнайы техника қолданылмайды. Қолмен терілген өнімнің ішінде тұқымы болады. Соны жинақтап, келер жылға сақтаймыз. Егінге қайта қолданылады. Көлікпен жинайтын өңірлерде бар. Дегенмен белгілі бір бөлігіне адамдардың қол күші керек. Бір алқаптан 2-3 мәрте мақта теріледі. Ел бойынша жиын терім науқанына 21 мыңнан астам отряд құрылды. Бұл 2 миллионға жуық адам шаруаға білек сыбана кірісті деген сөз. Әдетте мақта теруші күніне 80 келі өнім жинаса, көбі көрсеткішті асыра орындауға тырысады. Сондықтан бір ғана тәулікте 150 гектар жерден 12 тонна ағалтын алынуы мүмкін. Кәтті майдаларда Сұлтан. Сұлтан, Бұқара 102, Наманған 77 сынды тұқым түрлері егіледі. Мәселен, Хорезм өңірінде бар мақта басқа аймаққа бейімделіп кетпейді. Бұқарада өзіндік сұрып өседі. Ташкент облысындағы алқаптар мол өнім береді. Өзбекстанда мақта негізгі экспорттық өнім. Жартысы шетелге жөнелтіледі. Үкімет шаруаларға арнайы кластер құрған. Жекедара жұмыс істейтін фермерлік құрылымдар аз. Мамандардың айтуынша, биыл егіннің шығымы жақсы. Бұрынғыдай мол суды қажет етпейді. Тіршілік нәрін үнемдеу үшін тамшылатып суару әдісі кең қолданылып жатыр. Бұл мақсатқа мемлекет субсидия береді. Рауан Мыңбаев, Санжар Шатулегенов, хабар 24, Өзбекстаннан. Жамбыл облысында тіл кемістігі бар балалар көбейген. Мәселен, 2020 жылы білім басқармасына қарасты арнайы мекемелерде 1500-ден аса жеткіншек ем қабылдаған. Ал биыл олардың саны 2 есеге дейін өскен. Мұның себебі неде? Тілшіміз айтсын. Тараз қаласының тұрғыны Айнұр Маматаева 5 жасар қызын 2 жылдан бері орталықтарға тасып жүр. Кіші қызының тіл кемістігін байқап, логопедке жүгініпті. 5 балалы ана үлкен балаларында мұндай мәселе болмағанын айтады. Қазір 5-те 3-4 жасында ол ана бұл балаларды анаға айтпайтын. Келгенімізге біраз уақыт болды. Нәтижесінен жайлап көріп жатырмыз. Облыстағы 20-дан аса психологиялық медициналық мекеме жасөспірімдерге қызмет көрсетеді. Мүмкіндігі шектеулі бала саны көп болғандықтан биыл тағы бірнеше іске қосылды. Оларда жалпы түрлі диагнозбен 8 мыңға жуық бала бар. 3 мыңы тап осы тіл мүкістігі бойынша ем алуда. Қауіп тобындағы балалар дейді, скрининг дейді. Осымен невропатолог, психолог біз үшеуіміз шығып, ауыл-ауылды аралап осы балаларды анықтаймыз. Бір барғанымызда, например, 60-70-80 балаларға шейін тауып келеміз районнан. 40% тіл кемістігімен келеді.
Мемлекеттік орталықтарда мүкістігі бар бала 18 жасқа дейін ем қабылдай алады, бірақ мұнда аурудың ауыр түріне шалдыққандарға басымдық берілген. Сондықтан бала тілінің байланып, дұрыс сөйлемеуін байқасаңыз, бірден дәрігерге жүгінген абзал. Егер де бала сөйлемегеннен уақыт өткіз балса, бала сөйле алмағаннан ойыз ойын жеткіз алмағандықтан ашуланатын болады. Ол деген ұжы баланың нерв жүйесіне әсер етеді. Мамандар тіл кемістігінің түрлі себебі бар дейді. Баланың кіші кезінен түрлі гаджеттерге үңілуі, тілі шыққан сәбиге ата-ананың көңіл бөлмеуі. Осысында қарапайым жағдайлар үлкен мәселеге айналуы мүмкін. Ал тұтығу баланың психологиялық жай-күйіне байланысты дейді мамандар. Сондықтан қандай жағдайда да ерте бастан шара қолданған абзал. Мерей Байет, Руслан Ахатілла, Хабар 24, Тараз. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.